Балаға біреудің емес, өз басымен жүруді үйреткіңіз келсе, оның орнына баланың ішкі мықтылығын жастайынан қалыптастырып, ертеңгі күні өзіне деген сенімді азамат, я азаматша болғанын қаласаңыз, құлақ түріңіз. Бұл ақпарат сіз үшін. Бұл видеода ата-ана тарапынан қандай қателіктер кетіп жатыр, соны көрсетемін. Және де не нәрсеге аса мән беру қажет. Баланың өзіне деген құрметін қалыптастыру үшін күнделікті қарапайым өмірде қандай іс-әрекет жасау керектігін айтамын. Сәлеметсіз бе? Менің атым Фарида. Мен психолог, рухани психолог маманымын. Менен пайдалы ақпарат сізден лайк пен подписка болсын. Баламыз мектеп жасына келген соң, ата-ана ретінде баланың бойынан біреудің айтқанына еріп, теріс қылықтар көрсетіп жатқанын, теріс әдеттерге ауып бара жатқанын байқаймыз. Көбінесе бұндай кезде не айтамыз? Осы пәленшенің баласы бар ғой, бәле болды. Мынаған онымен ойнамай деп айтып едім. Сол келгелі менің балам бұзылып болды. Бұрын ондай қылығы жоқ еді деген сөздерді бар ашу ызамызбен айтып жатамыз. Бұл жерде ең бастысы нені түсінуіміз керек? Өзіміздің баламыздың басқа балаға еріп кеткенін, сол баланың айтқанымен жүріп жүргенін басқа баладан көрсек, біз ештеңе өзгерте алмаймыз. Себебі басқа біреу кінәлі ғой, ал басқаны өзгерту мүмкін емес. Жалпы кінәлау деген ол жауапкершілік алудан қашу. Мейлі ол өзіміз жайлы болсын, балаңыз туралы болсын, маңызды емес. Бұл ішкі процесс. Сізде өзіңізбен, ішкі күйіңізбен жұмыс жасайтын әдетіңіз болмаса, сіз оны байқамауыңыз мүмкін. Сондықтан да өзімізден осыны байқап, бақылап, өзгертіп жүру өзімізге ғана керек. Я, ол баламыздың досы шынымен де нашар болуы мүмкін. Я, біз ол баламызды нашар деген баладан алшақтатуымыз мүмкін. Бірақ өмірден байқап жүргеніміздей, ол бала болмаса уақыт өте келе тағы да сондай бір басқа бала пайда болып жатады. Кішкентай кезінде үйге қамап қою қолымыздан келеді. Ол оңай шешім. Ал ертең өскен соң не істейміз? Сондықтан да өз баламыздың басқа балаға еріп кеткенін басқадан көру өте тиімсіз. Сіз жас ата-ана болып, бұндай жағдайдан алдын алғыңыз келсе, бұл видео сізге пайдалы болады. Немесе осы жағдай ата-ана ретінде өміріңізде орын алса, бұл сізге деген бала тәрбиесінде бір қателік кетіп жатыр деген үлкен қоңырау. Мән беріп ойланыңыз. Біреуді кінәлап, тек қана баламыздан алшақтату ол тиімсіз екенін білдік. Оның орнына не істеуге болады? Бұл кәдімгіде ойланатын нәрсе. Яғни бір күндік шешіп тастайтын шаруа емес. Осыны ескеріңіз. Бұл процесс, бұл күнделікті іс-әрекет. Осыған дайын болыңыз. Содан кейін өзіңізге сұрақ қойыңыз. Менің балам не себепті ол балаға еріп кетті? Не себепті менің баламның өмірінде осы жағдай орын алды? Мен баламның осылай басқа біреудің айтқанымен басқа біреуге еріп кету үшін не істеп жатырмын? Өзімнің қандай іс-әрекетім арқылы балаға басқа біреудің айтқанымен жүру керек екенін түсіндіріп жатырмын. Олай болмау үшін қандай іс-әрекетімді өзгертуім керек? Не үшін балам жоқ деп айта алмайды? Келесіде осындай жағдай қайталанбас үшін баламның қандай мінезін, қабілетін жетілдіруім керек? Нені түсіндіруім қажет? Бұл жерде бала тілімен түсіндіре білу өте маңызды. Баланы адам ретінде, тұлға ретінде құрметтеу де өте маңызды. Сіз өзіңізге беделді адамның алдында қалай сөйлесесіз? Сол сияқты балаңызбен әңгімелесуді үйреніңіз. Баламен сөйлесу барысында әңгімеңізді айқай-шумен бастап, я болмаса айқай-шумен аяқтайтын әдетіңіз болса, сізге сұрақ. Не себепті сіздің әңгімеңіз айқаймен бітеді? Не себепті сіздің әңгімеңіз айқаймен басталады? Баламен сөйлесемін деп шештіңіз. Не себепті ата-ана ретінде өз-өзіңізді ұстай алмайсыз? Ішіңізде қорытылмай қалған қандай зарядталған сезімдеріңіз, эмоцияңыз бар?
Мына нәрсені түсініңіз. Бала біздің айнамыз. Біз бұл өмірге тек қана ішіп жеп, осы дүниедегі заттарды сатып алу үшін емес. Осы өмірде өмір сүргеннен кейін бұл өмірдің қызығын көру маңызды. Бірақ сонымен қатар, біз бір орында тұрмай, адам ретінде, тұлға ретінде өміріміздің бір деңгейінен екінші, үшінші деңгейіне өсіп отыруымыз қажет. Айтады ғой, ана пәленшенің баласы бұрын қораның артында ішіп отыратын еді, қазір өзінше бастық болып. Дәл сол сияқты. Мысалы, менде де балаларыма өте қатты айқайлайтын күндерім болған. Сәл сәтқа артынша өкінетінмін. Неге солай істедім? Психология әлеміне келіп, өзімен жұмыс жасап, бұл әдеттен арылдым. Қазір өз эмоцияларымды басқара аламын. Балаларым менің әлсіз тұстарымды көрсетіп, өзгеруге шабыт берді. Сонымен, баламыздың басқа балаға еріп кетпей, баланың ішкі мықтылығын қалыптастыру үшін, баланың өз пікірі болуын қамтамасыз ету үшін не істеу қажет? Балада өзінің пікірі болмаса, ол басқа біреудің айтқанымен, соның айтқанын дұрыс санап, еріп кете береді. Бұл бала әлсіз деген сөз емес. Адам психикасы осылай жұмыс жасайды. Ата-ана ретінде баланың өзінің пікірі болуына ат салысуымыз керек. Бұл бала кезінен адам бойында қалыптаспаса, амал жоқ. Біздің психикамызға, біздің санамызға басқа біреудің айтқанымен жүруге тура келеді. Бұл бір рет қолдансам болды, бір рет өзгертсем болды, артынан бәрі өзімен өзі бола қалады деген сөз емес. Бұл күнделікті өмірдегі баламен қарым-қатынас, яғни күнделікті өмірде қолданатын нәрсе, амал, іс, әрекет. Біз көбіне көп нәрсені бала үшін шешіп тастаймыз. Қазір мен үлкен маңызды ата-ана шешу керек мәселелер жайлы айтып жатқан жоқпын. Біз ата-ана ретінде бала үшін жауаптымыз. Бұл сөзсіз. Айтқым келетіні, біз ата-ана ретінде балаға жастайынан таңдау жасатып үйретуіміз қажет. Егер де бала біздің қасымызда жүріп, тек біздің айтқанымызды істейтін болса, бұл баланың бойына, миына, санасына, денесіндегі клеткаларына жазылып, ертең өскенде де біреудің айтқанынан шыға алмай қалуы мүмкін. Себебі бұл балаға норма болып кетеді. Біреудің айтқанымен жүру қалыпты жағдайға айналады. Ал ата-анада ол бөлек адам. Бұл баланы дегенмен жіберу керек деген сөз емес. Бұл осы мен айтып жатқан ақпаратты ескере отырып, керек жерінде пайдалана білу. Яғни, баланы өскенше өзі үшін өзі таңдау жасайтын қабілетін дамытуымыз қажет. Өз пікірін қалыптастыруды үйреткеніміз абзал. Мысалы, қонаққа барарда бала келіп, мама, қай шалбарымды киейін? Мынаны ма, әлде ана көк шалбарымды ма десе. Немесе тағы бір мысал, балаңыз қасыңызға жүгіріп келіп, қай салған суретім әдемі, айтшы, досыма сыйлайын деп едім, деген сияқты жасына қарай қарапайым нәрселерге таңдау құқығын балаға қалдыру. Бұл жерде, ал сен қалай ойлайсың? Сен қайсысын кигің келіп тұр? Ал саған өзіңе қай сурет ұнайды? Өзің бұл туралы не ойлайсың? Деген сұрақтар қойған орынды. Және де сол баланың таңдаған нұсқасын пайдалануға кедергі болмау маңызды. Кейбір кезде болады, бала сұраған кезде қолыңыз тимей жатады. Ол сәтте асығыстық танытып, қалай болса солай жауап бере салмаңыз. Менің қазір қолым бос емес. 1 минут, 5 минут күте тұр. Қазір жауап берем деп, сол айтқан уақыттың шамасында баламен сөйлесуге тырысыңыз. Бұл бір қарағанда қарапайым, маңызды емес болып көрінеді. Бірақ осы арқылы адамда дағды пайда болады. Дағдыланып кеткен деп жатамыз ғой, сол сияқты. Сіз осы арқылы балаңызды адам ретінде, тұлға ретінде құрметтейтініңізді көрсетіп, осы өмірде ол маңызды адам екенін, оның пікірі маңызды екенін көрсете аласыз. Ондай балада ішкі мықтылық болады, өзіне деген сенімділік қалыптасады. Содан кейін өз пікірімен жүру әдетке айналып, жоқ, мен олай ойламаймын, жоқ, мен олай жасамаймын деп, өзінің түсінігімен оңай таңдау жасай алады. Әрине, бала толыққанды тұтас
тұлға болып қалыптасу үшін тағы да маңызды факторлар болады. Оны да ескере жүргеніміз абзал. Құрметті көрермен, бүгінге айтарым осы. Видеом пайдалы болды деген үміттемін. Сұрақтарыңыз болса жазыңыз. Сау, сәлеметте болыңыз.